Шағала ұшқышсыз ұшу аппараты тағы бір сынақтан сәтті өтті. Мамандар өз елімізде құрастырылған құрылғының шетелдік үлгіден кем түспейтінін айтады. Оның көмегімен жау жасырынған жерді оп оңай анықтауға болады. 3,5 метр биіктікке дейін көтеріледі. Күндізде, түндеде барлау жұмыстарын жүргізе алатын қауқары бар. Елорда маңында өткен сынақты қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев та бақылады. Чека снята. Готов. Шағаланың үні алыстан естіледі. Зеңгір көкті шарлай ұшып барады. Ұлттық қорғаныс университетінің әскери ғалымдары оны осыдан бірнеше жыл бұрын құрастыруға кіріскен. Қазір жаппай сынақтан өткізіп жатыр. По своим тактико-техническим характеристикам она нисколько не уступает мировым. Техникалық сипаттамасы жағынан шетелдік үлгіден кем түспейді. Жақын күндері оны жауынгерлер жаппай қолдана бастайды. Шағаланың шатқаяқтап қалған кезі жоқ. 30 шақырым жерге дейін ұшады. 3,5 метр биіктікке көтеріліп сөйтіп, 2 сағат тынбай жұмыс істеп тұра береді. Бұл дронды тіпті долы дауылда шайқай алмайтын көрінеді. Өзіміз оны жөндейміз. Зауыттарда Алматының Қазтехнивеш деген зауыт бар біздікі. Программаны жазған біздің жас жігіттер, жас программистер, бізде оқыған әскери адамдар, соның ерекшелікті солай деп отырмыз енді. Егер де израильдікімен салысқандарда біздікі енді 3 аса бағасы төмен. Елорда маңында өткен сынақты қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев бақылады. Мамандар мұнымен тоқтап қалмақ емес, олар алдағы уақытта шабуыл жасауға қабілетті дрондарды да құрастырамыз дейді. Дастан Сейілханұлы, Ернар Нысанбай, Хабар 24.